біреудің жалғыз ерке ұлы, бір қарындасы бар. Сөйтіп менімен танысады, 4 жыл бойы екеуміз онлайн сөйлесеміз. Сосын 4-ші жылы ол офлайн келіп менімен кездесті. Сосын кейін кездескеннен кейін бірден маған айтты, мен қызым болшы деп. Сөйтіп маған пиво ішесің ба дейді. Енді бір барға шақырған ғой, мен сүт ішемін дедім да. Мен өзім әлі сүтті жақсы көремін, бір стакан сүт ішсем соған жаным нетеді. Содан кейін күлді. 4 жылдың ішінде ол мені көрді. Таңертең 4-те тұратынымды, тек қана шетелден оққан жақсы көретінімді, мен саудамен айналысатынымды, оң солға қарамайтынымды, алдыма қойған мақсатым бар екенін, жігітпен жүрмейтінімді, жігіттер маған бір хат жазып, бір нетсе ертесінде сөйлемей қалатынмын. Болды, сөйлемей қалатынмын. Үйтсем мен ойлаймын, мен нағыз ұнататын адам кездеспеген екен ғой деп. Онымен сөйлескім келіп тұратын. Оның қыздары бар болатын, өзін жүретін. Әртүрлі көзқарас, адамға болма қас, бостандық үшін сен сана.